иә yeah, әлемде жағдай тұрақталған жоқ ал ел бойынша ахуал біртіндеп оңалып келеді мәселен мұнайлы өлкеде соңғы тәулікте ковид 19 тоғыз жұқтырған бірде бір адам анықталмады 28 тұрғын вирустан айығып үйіне оралған десе де босаңсуға болмайды бүгінде 27 жеті науқас модульдік ауруханада инфекциялық стационарларда 31 бірі ем қабылдауда екі пациенттің жағдайы ауыр екі жүз адам үй карантинінде айта кетейік инфекцияның таралу қарқыны бойынша атырау облысы жасыл аймақта